Баршаңызға қайырлы күн, құрметті 6 сынып оқушылары, арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта 6 сыныпқа арналған кітаптың 90 беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз, яғни 7 модуль бойынша ревью тапсырмалары. So let's start. Алғашқы тапсырма бізде vocabulary тапсырмасы, complete the sentences with the words in the box. Төмендегі беріліп тұрған сөйлемдерді жоғарыда бокстың ішінде тұрған сөздермен сәйкестендіріп, яғни сөйлемді жалғастырып, дұрыс вариантымен жалғастырып жазу керексіздер. Міне оқушылар, бірінші тапсырманың жауабы: біріншісі character, екіншісі blurb, үшіншісі sequel, төртіншісі novel, бесіншісі setting, алтыншысы bestseller, жетіншісі hardback, сегізінші publisher. Осымен бізде бірінші тапсырманың жауаптары аяқталады. Келесі тапсырма, екінші тапсырмаға қарайық. Read the clues and complete the adjectives. Төмендегі беріліп тұрған сөйлемдерді, сөздерді оқисыздар және бірінші әріпі және басқа да әріптеріне қарап, дұрыс сын есімді жалғастырып жазу қажетсіздер. Екінші тапсырманың жауабы қарайық. Бірінші funny, екінші imaginative, үшінші exciting, төртінші scary, бесінші dull, алтыншы fascinating, жетінші moving, сегізінші appealing. Бұл бізде екінші тапсырманың жауаптары. Келесі тапсырма, үшінші тапсырма, language focus, write sentences using the correct form of the present perfect. Төмендегі берілген сөздерді қолданып, present perfect шағында дұрыс сөйлемді құрап шығу керексіздер. Ал ендеше жауаптарына қарайық. Міне үшінші тапсырманың жауабы: бірінші сөйлем I have bought a book for my brother. Екінші сөйлем They have decided to make a film. Үшінші сөйлем My aunt has written a novel. Төртінші сөйлем I haven't seen that film. Бесінші сөйлем We haven't had dinner. Алтыншы сөйлем My friends haven't played this video game. Жетінші сөйлем Adelia has thought of an idea for a story. Сегізінші Her book hasn't become a bestseller. Осымен бізде үшінші тапсырманың жауаптары аяқталады. Келесі тапсырма, төртінші тапсырмаға қарай. Complete the present perfect questions and short answers. Present perfectте сұрақты құрастырып, соған жауап беру керексіздер. Ал ендеше төртінші тапсырмаға қарастырайық жауабына. Төртінші тапсырмада сұраққа have келсе, жауапқа haven't. Себебі бізде no деп тұр. Міне мына жерде no деп тұр. Have your grandparents visited you recently? No деп тұрғаннан кейін біз оған no, they haven't деп айтамыз. Қалғандары: екіншісі сұрақта has, жауапта has. Үшіншісі сұрақта have, жауапта have. Төртінші сұрақта has, жауапта hasn't. Бесінші сұрақта have, жауапта have. Осымен бізде төртінші тапсырманың жауаптары аяқталады. Келесі тапсырма, бесінші тапсырма. Choose the correct words to complete the questions in short answers. Төмендегі беріліп тұрған дұрыс варианттарды таңдайсыздар. Және сол арқылы choose the correct words, дұрыс сөздерді таңдап, мына сөйлемдердің, мына сұраулы сөйлемдердің жалғасуына көмектесетін дұрыс сөздерді таңдап жазу керексіздер. Таңдау керексіздер дұрыс вариантты. Оқушылар, біріншісіне негізі C болу керек. Мен S деп жазып жүріппін, қателесіп. Негізі C болады. Exercise 5, бесінші сұрақ, бесінші тапсырма. Біріншісі C, екіншісі A, үшіншісі B, төртіншісі B, бесіншісі A, алтыншысы C. Осымен бізде бесінші тапсырманың жауаптары аяқталады. Яғни бірінші бізде C болады. Has it stupid? Менде S жазылып кетіпті. Ештеңе етпейді. Ең бастысы C. Соңғы тапсырма, алтыншы тапсырма бізде listening тапсырмасы екен. Өкінішке орай мен listening тапсырмасын орындай алмаймын. Сол себепті өздеріңіз орындауларыңыз керек. Осымен бізде 90 беттегі тапсырмаларға жауап беру сабағы аяқталды. Сізге пайдалы болса, міндетті түрде арнама тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Сіздермен бірге болған ең күтіп арнасы. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.